Сәлем, достар! Сіз өміріңізге өзгеріс енгізіп, мәселен, басқа елге көшуге қалай қарар едіңіз? Ал мен Америка Құрама Штаттарынан оралған соң, Қазақстанға қайтып барып жұмыс істеуге бел байладым. Сөйтсем, көшіп-қону деген оңай шаруа емес екен. Алдымен жұмыс визасын алу үшін құжаттар жинастырып, рәсімдедім. Сосын, оның шешімін 3 ай күттім. Өзімен ғайлы баспана іздедім. Міне енді дегенімде жетуіме азап қалды. Алайда бұл қиындықтың бәрі ойыңыздағы арманға қол жеткізгеніңізде, таң ата салысымен бөлмеңіздің іші күн нұрына бөленгенін көргеніңізде, пәтеріңіздің терезесінен таудың әдемі көрінісі көрінгенде түк те қиын болмай қалады екен. Мен арайлап атқан таңға сүйсініп, терезе алдында ұзағырақ тұрып қалдым. Жарық күн рауанда батып, тау шатқалдарына сәулесін түсіре, төбеге қарай ақырындап көтеріліп келе жатты. Артынша ауладан тіршілік белгілері байқала бастады. Елдің бәрі ұйқысынан оянып, кейбіреулері сыртқа шықты. Өтіп бара жатқан көліктердің гүрілі таңғы тылсым тыныштықты бұзып жіберді. Бәрі асығыс кетіп барады. Мен де өзіме бейтаныс боп көрінген әлемге тезірек сүңгіп кеткім келді. Егер мен өткенде орындықтан дәптерін тауып алған бейтаныс бойжеткенді осы жолы кездестірсемші, онымен сөзім жараса қояр ма екен? Саяхатшы ретінде ел жер аралау бір бөлекте, өзіңе беймәлім басқа бір әлемде өмір сүріп көру бір бөлек. Мәдениеті, салт дәстүрі өзгеше елде өмір сүруге қалайша бейімделуге болады? Бір сөзбен айтқанда, мен өзімді бұрын адам аяғы баспаған ғаламшарға алғаш рет аяғы тиген келімсектей сезіндім. Егер сіз басқа елде өмір сүруге бел байласаңыз, әлбетте ең алдымен тілге қатысты қиындыққа тап боласыз. Бірақ бір жағынан бұл жақта жергілікті тұрғындар, әсіресе жастар жағы, ағылшынша тәп-тәуір сөйлей біледі. Олай болатын себебі ағылшын тілі қазақ тіліне қарағанда оңайлау. Бұл тіл барлық елде қолданылады. Қазақ тілі әдемі тіл болғанымен, қолдану аясы өте тар. Алматыда ағылшынша сөйлей білетін адам көп. Сондықтан солардың көмегіне жүгінсеңіз болады. Мұнда жастардың көпшілігі ағылшын тілінде жетік сөйлейді. Дегенмен орта жастағы немесе қарт кісілерге тіл үйрену оңай емес. Сондықтан бұл елге келмек болсаңыз, алдымен бірер ауыз қазақша сөйлеуді үйреніп алыңыз. Өзіңіз барған елдің тілін қалайда үйреніп алыңыз. Бұл елде қазақ не орыс тілін үйренесіз, немесе қос тілді қатар меңгеруге болады. Бұл өте қиын тіл. Мен бар болғана, сәлеметсіз бе? Жақсы, рахмет, сау болыңыз деген сөздерді ғана білем. Бірақ менің тіл үйренсем деген ниетім бар. Өйткені мен осы елде тұрып жатырмын. Өзіңіз тұратын елдің тілін білмеу дұрыс емес деп ойлаймын. Қысқаса, мен қалайда қазақ тілін үйренуім керек? Қазақ тілін үйренуді неден бастасам екен? Сөздікпен үйренейін бе, әлде грамматикасын бастайын ба? Ақыры мен сөздікпен үйренуге бел байладым. Китап, каворга, устел. Сөздік қорың аз болса, қолыңда бар болғаның қалтаға салып жүретін сөздігің болса, тілді үйреніп, қарық қылмайсың. Сағат. Сағат. Қызық. Қысқа мерзім ішінде тілді үйрену үшін тағы қандай әдіс қолданса болар екен? Ол үшін жергілікті хабарларды тамашалауға болады. Жай ғана теледидарды қосып қойсаңыз болғаны. Жергілікті тілде күнде сөйлеп жатқанын естіп, тезірек үйреніп кетуге болады. Немесе жергілікті әуенді тыңдаған дұрыс. Оның өмір сүру салты, қала шағасы қалып, біз қаттан жақсы бен сойып, ол кім еді?
Once you arrive to a new country, it is also important that you find. Жаңа елге келсеңіз, біраз уақыттан бері сол елде тұрып жатқан, немесе өзіңіз сияқты жақында келген адамдарды тауып алудың маңызы зор. Сонда ол адамдардан қолдау табасыз. Тәжірибеңізбен бөлісесіз. Көкейіңіздегі кейбір сұрақтардың жауабын сол адамдар білуі әбден мүмкін. Мен бұл елге жақында келген кісілермен жиі араласып тұрамын. Оларға бұл жердің мәдениетін, салт-дәстүрін түсінуге көмектесем. Нені қайдан сатып алу керектігін, таксиді қалай шақыру керектігін айтып, оларға кеңес берем. Сәлем, қалғалай. Жақсы, өзің қалайсың? Жақсымын, рахмет. Сенен бірдеңе сұрасам деп едім. Сен қазақша сөйлеу білесің ғой. Маған көмектесіп жіберші. Мен де қазақ тілін жақында ғана үйрендім. Сұра, білгенімен бөлсейін. Жақсы, онда айтшы, қазақ тілін үйренудің қандай жақсы тәсілі бар? Мен енді үйренбек боп жүрмін. Ол үшін алдымен не істесем екен? Мен жекелеген сөздерді айтып тұрайын. Ал сен қайтыла. Жақсы, байқап көрейік. Баста. Сен айтып тұрсаң, мен қайталайын. Жақсы. Жүгері қауазы. Жүгері қозы. Дұрыс емес. Жүгері қауазы. Жүгері қозы. Пайдам, саған алдымен сөздердің дұрыс айтылуын үйрену керек сияқты. Жарайды, жақсы. Кейінірек саған қайта хабарласам. Сол кезде тағы қайталармыз. Көріскенше. Қазақ тілін жақсылап үйрену үшін әлеуметтік ортадан табылғаныңыз дұрыс. Сонда тіл үйренуге болады. Өйткені ол жерде қазақи тілді көбірек естейсіз. Ол үшін жергілікті такси жүргізушілермен, немесе үйіңіздің жанындағы дүкен сатушылармен араласқан дұрыс. Кез келген адам кездейсоқ кездесе бермейді. Олармен өз тілінде сөйлескеніңіз дұрыс. Мәселен, такси тоқтатсаңыз, жүргізуші сізден қанша деп сұрайды. Бұл сөзді бірнеше рет естісеңіз, не жайында сұрап тұрған түсінетін боласыз. Одан да жақын маңдағы базарға барып білейін. Ол үшін алдымен қазақша немесе орысша бір-екі ауыз сөз үйреніп алыңыз. Сонда керек нәрсеңізді сатып ала аласыз. Менің берер кеңесім осы. Саламатсыз. Салам. Несіңіз? Do you have carrots? Шымбен. Carrots. Carrots. Шымбен. Сатушылармен сөйлесу оңай шаруа емес. Сіздерге басымнан өткен қызықты оқиғамды айтып берейін. Мен Қазақстанға 2003 жылы келдім. Бірде жұмыртқа мен шұжық сатып алмақ болдым. Өзім тіл білмеймін. Азық түлік дүкенінде сол күні тауықтың жұмыртқасы болмады. Мен сатушыдан, сіздерде жұмыртқа бар ма деп сұрадым. Ол менің не сұрағанымды түсінген жоқ. Сосын мен, жақсы, онда сізге басқаша түсіндірейін. Маған мынадай зат керек. Аппақ. Сол кезде сатушы, жұмыртқа ма, жұмыртқа деді. Мен, ия, маған жұмыртқа керек дедім. Күте тұрыңыз, қазір әкелем деді. Сол кезде шошқа еті қосылмаған шұжықты алуым керек болатын. Маған шошқа еті қосылмаған шұжық керек дегенді сатушыларға қалай түсіндірсем екен деп ойладым. Сосын оған сиырдың суретін көрсетіп, сіздерде мұл шұжығы бар ма дедім. Хрю-хрю емес деп едім. Сатушы бірден түсініп, мұл дегенің сиыр ғой деді. Мен, ия, сиыр, маған сондай шұжық беріңізші дедім. Сөйтіп соның арқасында сол күні таңертең таңғы асқа жұмыртқа мен шұжықты дәмді етіп
қорып жүрдім. Carrots. It's sabiz. Sabiz bar. Sabiz. Can I have three? Үш түкпе? Yeah, three carrots. Ағын ебірей. Yeah, and can I have also some onion? Onion. Ол не? Onion. It's пияз. Пияз жуа. Пияз. Yeah, пияз. Пияз. Ома? Yeah, one. It's enough. Ағын ебірей. Can I also have some tomatoes? Tomatoes. Не? Tomato. One second. Казанак. Еще бери. Три. Что такое? Yeah, three, please. Yeah. I need the parsley. Кокшоп? No, not shop. Parsley. Shop, no. I don't need. Кокшоп. Жок. Дүкен емес. Маған аз көк. Yes. Кокшоп. Yes. Okay. How much? Жақсы, қанша тұрады? 2, 3. 1,000. Yeah. 1,000. Okay. Okay, thank you very much. Рахмет, бауырым, кеттіңіз. Кептіз бауырым. What is it, бауырым? It's liver. Бауыр ма? No, I don't need liver. Маған бауыр керек емес. Рахмет. Thank you. Рахмет. Бауыр деген сөз адам бауырының аудармасы екен. Бауырым. Бірақ қазақ тілінде бұл сөз жақын адамыңа қаратпа сөз ретінде де қолданылады екен. Мен үйге қайтып келе жатып, бұл сөздердің бәрін бірдей миыма қалай сақтап алам деп ойладым. Бір сөздің өзінің екі түрлі мағынасы болады екен. Я қазақ тілін үйрену қызық болғанмен оңай шаруа болмайын деп тұр. Жергілікті халықпен араласуым үшін менің тіл үйренсем деген ниетім мен оқытушылық тәжірибем жеткіліксіз болатын сияқты. Мұндай жағдайда жергілікті тұрғындармен араласудың маңызы өте зор. Олардың әдет-ғұрыптарын, өмір сүру салтын, ойлау қабілетін жақсырақ үйренетін жалғыз ғана тәсіл осы. Сонда ғана сіз бұл халықтың мәдениетін, салт-дәстүрін меңгере аласыз. Қазақ халқының мәдениеті еуропалықтардікіне, не америкалықтардікіне ұқсамайды. Қазақстанға барсаңыз, қазақ тілін өз ана тілім деп санайтын адамдармен араласып, тәжірибе жинақтаған дұрыс. Жергілікті халықпен дос болу керек. Олардың тілінде сөйлесуіңіз керек. Сонда тілге тез бейімделе аласыз. Бір байқағаным, Қазақстанда дос табу аса қиын емес сияқты. Алматыға алғаш келген кезімде Тимурмен және Зақпен танысқанымда, олармен бірге жүрген күндерімді жылы жымиып, жиі еске алып отырам. Сол күннен бастап олармен шынымен жақын дос болып кеттік. Иә, қазақтардан дос табу өте оңай. Олардың бәрі жылы шырайлы, иман жүзді адамдар. Тіпті сенімен өздері келіп танысады. Сәлем. О, сәлем. Қалайсың? Отырсақ бола ма? Жергілікті адамдар әзілдегенді ұнатады. Жақсы, онда аттанайық. Сендер шынымен атпен келдіңдер ме? Иә. Маған аттарды көрсетесіздер ме? Иә, әрине. Рас па? Иә. Керемет. Бұл қалжың. Қалжың ғой, иә? Көмек керек болса, бірінші боп өздері қол созады. Бізде уақыт бар ғой, қаланы көрсетіп шығатын ғой. Поможем? Иә, көмектесейік. Бір сөзбен айтқанда, қазақтар жаны жайсаң, қонақ жай халық. Дос табу да оңай. Менің мұнда достарым өте көп. Мен достарым Тимур мен Закирді көргенше асықтым. Бірақ менің Заққа қазақша үйренем деген уәдем бар емес пе еді. Оны қайттым. Келес олына қазақ тіліне үйрен. Қазақ language, yeah, I promise. Қазақшама, жарайды, сөз берем. Бір жағынан, бұл бар болғана тіл үйрені болғанмен, мен секілді ағылшынша сөйлейтін мұғалім үшін қазақ тілі өзіне тән қиын сөздері, түрлі тіл ұрамдары, тура және ауыспалы мағыналар бар бір тұтас ғылым болып көрінеді. Әрі оны мұншама қысқа мерзім ішінде өз бетінше үйрену мүмкін емес сияқты. Одан да мардымсыз сөздік қорымды жаңа сөздермен толықтыруым үшін Тим мен Зақтан көмек сұрайын. Да? Тимур. Я, алло, Тимур. А, Ник, досым. Қайтып келгеніңе қуаныштымын. Қалың қалай? Рахмет. Қуана-қуана қайтып келдім. Менде бәрі жақсы. Айтпақшы, бүгін қандай жоспарың бар? Мен Қазақстан жайында тағы тереңірек білгім келеді. Қызықты адамдармен танысып, ұлттық тағамдарынан да дәм татып, салт-дәстүрлеріңе терең бойласам деймін. Өзің де түсініп тұрсың ғой. Мен бір керемет этноауылды білем. Сол жерге баруға кеңес берер едім. Онда барсаңыз, қазақ халқының бұрын қалай өмір сүргенін көрер едіңіз. Бұл жерде саяхатшыларға арналған көрікті жерлер көп. Қызмет көрсету деңгейі де өте жақсы.
Бұл қалада Қастеев атындағы өнер мұражайы бар. Онда бейнелі өнерінің түрлі кезеңдеріндегі кеңестік дәуірге дейінгі және кейінгі сол кезеңдегі керемет коллекциялар бар. Мұның бәрін сол мұражайдан тамашалауға болады. You are represented in that museum? Yeah, I've been a couple of times where they had... Мен ол жерге арнайы көрмелер болған кезде бір екі рет барғанмын. Ол мұражайда өте ескі картиналар бар. Жақсы жер. Сондай-ақ, орталық мұражайға да баруға болады. Онда да көретін дүниелер көп. Сондай-ақ, Қазақ театрына барып, түрлі спектакльдер мен балеттерді тамашалауға болады. Онда келушілерге арналған түрлі қойылымдар өте көп. Мұнан басқа, Шарын шатқалында тамашалауға болады. Ол өте керемет жер. Қателеспесем, ол үлкендігі жағынан Колорадодағы үлкен шатқалдан кейінгі екінші орында тұр. Іле өзені де бар. Мұнда үлкен Алматы көлі бар. Мен ол жерлерде болдым. Сондай-ақ Көлсайда, Айғайқұмда болдым. Сондай-ақ тауға шығуға да дайын болыңыз. Аяғыңызға ыңғайлы киім киіп алып, тауға шығып, оның сұлулығына тәнті болыңыз. Мен әсіресе тауға шықсам ба деп едім. Онда уақытым бекер өтті деп өкінбейтін боласың. Жарайды. Сәлден соң саған барамыз. Жақсы болады, керемет. Онда жолыққанша, сау бол. Жақсы, сау бол. Көріскенше. Таулары қайталанбас көріп беріп тұратын Алматыдай қаланы табу мүмкін емес шығар. Қай жағынан көз салып қарасаңыз да, таудың қарлы шыңдары күн сәулесімен шағылысып жатады. Мұндай көз тоймас көрініс кез келген адамды өзіне еліктіріп әкетеді. Маған Алматыдағы таулар өте ұнайды. Сондай әдемі жерлер. Мұнда тау шыңдары да көп. Шарын шатқалы, іле өзені бар. Мен Алматы тауларын өте жақсы көрем. Мәселен, егер сіз Мельбурнде тұратын болсаңыз, Маунт Буллерге немесе Фолс Крикке жету үшін 2-3-4-5 сағаттай жол жүріп барасыз. Онда да тек бір бағытқа бару үшін ғана сонша уақыт кетіресіз. Ал мұнда Шымбұлақ Таушаңғы курорты қаладан жарты сағаттық жерде орналасқан. Алло, Тимур. Жақсы, я қазір барам. Жарайды, сәлден соң кездесеміз. Осында келдің бе? Жарайды. Міне, қазір шығам. Салам, бауырым. Кездескенімізге қуаныштымын. Мен де сені көргенмен қуаныштымын. Сен өде бойынша ағылшын тілін үйрендің бе? Аздап үйрендім. Сен ше, қазақша үйрендің бе? Кешкенде. О, жақсы. Ник, сені қайта көргенімізге қуаныштымыз. Мен де, жаңа пәтерін қалай. Маған нада, өте әдемі пәтер екен. Керемет, онда кеттік. Дұрыс, атқа қонайық. Керемет. Мен тауға шықтым. Елдің оңтүстік батыс жағындағы қылқан жапырақты орманмен көмкерілген тау жоталарын сүйісіне тамашалап тұрмын. Не деген керемет. Қазақстанды шөлейт әрі шөптері күйіп кеткен жазық дала деп ойлап жүрген америкалық достарым менің суретімді алған кезде қатты таңырқайтын шығар. Мен олардың бұл жерге өткен шаққа саяхат жасауым үшін келмегеніме көздерін жеткізсе деймін. Қазақстан әдемі пейзаждары. Таулары бар көрікті жер. Мұнда әлемнің ешбір жерінде кезіктіре алмайтын табиғи әсемдікті тамашалауға болады. Иран да өте әдемі ел. Бірақ Қазақстанның табиғаты одан да әдемі. Бұнда нағыз тұмса табиғат бар. Ал мынау медеу. 1972 жылы теңіз деңгейінен 1691 метр биіктіктегі медеу тау шатқалында салынған спорт кешені. Ол Қазақстаннан тыс жерлерде өте танымал. Мұнда конькимен сырғанаудан, хоккейден, мәнерлеп сырғанаудан түрлі жарыстар өтеді. Кез келген адам жылына 8 ай бойы коньки тебе алады. Ол жер маған қатты ұнайды. Мен жыл сайын қар жауса, медеуге барамыз деп қараша айын асыға күтем. Бір ерекшелігі, ол
биік тауда орналасқан мұз айдыны. Сондықтан көптеген адамдар әсіресе демалыс күндері сол жерге барып, конькимен сырғанайды. Ол өте әдемі жер. Мен ол жерге қысты күні балаларымды алып барып тұрғанды ұнатамын. Шынымды айтсам, мен конькимен сырғанауды осы елде жүріп үйрендім. Менің мына жолмен жүріп көргім келеді. Керемет. Біз дәл қазір Шымбұлаққа апаратын аспалы жолмен көтеріліп келеміз. Бұл тау шаңғы курорты Лиала тауының жотасында Медеу мұз айдынынан сәл жоғарырақта орналасқан. Мен Альпіге барып көрген емеспін, бірақ әлемдегі таулы курорттардың кейбіреуі ғана осындай биіктікпен мақтана алады. Мен биіктіктен қорықпаймын, бірақ биіктен қараған кезде шошып кеттім. Ең биік жері теңіз деңгейінен 3200 метр биіктікте орналасқан. Маусымы қараша айында басталған соң мамыр айына дейін сырғанауға болады. Салыстырмалы түрде алып қарасақ, бұл австралиялық тау шаңғы курортына барудан 2-3 есеге арзан шығады. Кез келген адам Лиала тауының ландшафтына, аумағының үлкендігіне таңырқай қарайды. Көз қарықтырар, тау сілемдері көк жиекке дейін созылып жатыр. Достар, мұны әлем кереметтерінің бірі деп атауға да болады. Таңдан басқа шара жоқ, тіпті нағыз тау патшалығы десе болғандай. Мен алматылықтардың таумен неліктен мақтанатынын енді түсінгендеймін. Оның саф таза ауасын көкірегіңізді кере жұтқан кезде айналадағы сұлулықтан бас айналып, жүрегіңіз дүрсілдеп кеткендей болады. Ол жерде әсіресе қыста керемет. Спорттың қысқы түрлерімен шұғылдан аласыз. Жетуде қиын емес. Ол жерге шаңғымен және сноубордпен сырғанауға баруға болады. Ол жерде жазды күні жаяу серуендеген керемет. Егер сіз шаңғышы болмасаңыз, онда тек таза ауамен тыныстау үшін баруыңызға болады. Қыста ақ-ұлпа қарға ұнап, жазда күн шуағына шомылып қайтасыз. Қыста бұл жерге кәсіби шаңғышылар мен сноубордшылар келеді. Жазда да таза ауамен тыныстау үшін, көз қарықтырар пейзажды көру үшін, экологиясы керемет болғандығы үшін келетіндер де болады. Мұнан басқа аспалы жолмен биік шыңға сноубордсыз, шаңғысыз ақ шығып, таудың әдемілігіне сүйсіне қарауға, естелікке суретке түсуге, тіпті жүрек жалғап алуға да болады. Ол жерде мейрамхана мен дәмханалар өте көп. Балалар емін еркін ойнай алады. Жартасқа өрмелеуге болады. Спорттың қысқы түрлері бар. Ол жерде бәрі керемет ұйымдастырылған. Ештеңе ала келудің қажеті жоқ. Бәрін сол жерден жалға алуға болады. Сонда аяқ төмен жаққа түсіп, автобусқа отырсаңыз, не таксиге отырып кетсеңіз болады. Өзіңіз ойлап көріңізші. Сіз жарты сағаттың ішінде тау бөктеріне шаңғы тебуге бара аласыз. Әлемде мұндай жер қайда бар? Ондай да естімеппін. Таза ауа, жанға дауа. Бұл не дегенді білдіреді? Таза ауа, жанға дауа. Конграс. Тау айтылған екен. Байқауымша, сен мақалдап сөйлейді екенсің. Біздің елдің мақал мәтелдердің астарында философиялық мән мағына бар. Ол бізді жақсы мен жаманды ажыратуға үйретеді. Адамдардың әлді әлсіз тұстарын көрсетіп береді. Сондықтан біз сөйлегенде мақалдап сөйлейміз. Соншама мақал мәтелді қайдан білесің? Ол сенен соншама мақал мәтелді қайдан білесің деп сұрап тұр. А, кішкентай кезімде үйдегілер үйреткен. Көп мақал мәтелді атамнан үйрендім. Ата, ата деген кім? Мұның атасы мақал мәтелді көп білетін, мұны үйреткен сол кісі. Ата деген ата ма? Иә, ата. Жүрек жалға болайық. Жарайды, жақсы, кеттік. Ник? Иә. Қарның ашты ма? Не дедің? Қарның ашты ма? А, иә, қарным қатты ашып тұр. Тіпті бір жылқыны тұтастай жеуге әзірмін. Мен жаңа досымның мінез құлқына қараумен болдым. Ата-анасы оны қалай тәрбиелегенін, нені дұрыс, нені бұрыс деп үйреткенін білгім келеді. Әрбір қазақ кішкентай кезінен жеті атасын біледі. Мен де сол арқылы көп салт дәстүрлерді біліп өстім. Ең бастысы үлкендерді құрметтеу. Неке астарыңызды дайын болу? Рахмет. Яғни, әрбір қазақ өмірден өткен өзінің жеті атасын жатқа білуі керек. Атадан балаға мирас болған, баба мұрасын ұрпаққа осылай аманат етіп отыратын болсақ, өз салт дәстүрімізді аман сақтап қала аламыз.
Менің бір түсінгенім қазақтардың бала тәрбиелеу мәдениеті мен стилі ғасырдан ғасырға, атадан балаға жас ұрпақ арқылы жетіп отырған. Әрбір халықтың, әрбір отбасының бұл жөнінен өзіндік ұстанған қағидалары бар көрінеді. Біздің отбасымызда да өзімізге тән жазылмаған заңдарымыз бар. Бірақ ол бар болғаны 2-3 мақалмен шектеледі. Мен енді отбасын құруға қатысты салт-дәстүрлерін білуге құмарттым. Керемет екен. Бізде Америкада біз бар болғаны 2-3 атамызды білеміз. Ал бізде үлкенді сыйлау міндеті. Үлкенді сыйлау керек. Қалай ойлайсыңдар, егер әлде бір қазақ қызы шетелдікке тұрмысқа шығам десе, ата-бабаларың бұған қалай қарар еді? Олар не дер еді? Ник, сен не, қазақ қызына ғашық болып қалдың ба? Жоқ, ғашық болып қалған жоқ. Сіздің қыздардың біреуін ұнатып қалған жоқ па? Солай ма? Жоқ, жоқ, жай сұрағаным ғой. Тамақ жеу керек. Досым. Қандай дәмді? Қалай ұнады ма? Бон аппетит. Бон аппетит? Иә. О, французша сөйлеп кеттің ғой. Әдетте біз ағылшынша enjoy your meal деп атаймыз. Ас болсын. Enjoy your meal. Бұл қазақтың тағамы ма? Кавказ. Кавказдық тағам. Кавказдық тағам ба? Иә, кавказдық тағам. Кейінірек қазақтың ұлттық тағамдарының дәмін көресің. Нағыз жігіт қандай болу керектігін айтып береміз. Нағыз жігіт дейсің бе? Сонда қалай? Жігіт дегеніміз техастыққа бойлар сияқты. Жігіт, рас па? Техастыққа бой сияқты ма? Енді не, мен басыма ковбой қалпағын киіп, қолыма арқан алып, атпен шауып жүрейін бе? Иә. Ойнап айтып отырған шығарсың, қызық екен. Онда айтыңдаршы, ондай жігітке қандай қыз лайық? Болашақ жарың қандай болу керек екенін айтып тұршы. Қыз деген білімді, сұлу, қарапайым болу керек. Ата анамды сыйлау керек. Әдемі естіледі екен. Бұл не деді? Қыз баласының әдемі, білімді, қарапайым болуы керектігін, ата-анасын сыйлау керектігін айтты. Біз қазақтар қонақжай халықпыз. Қазақта алған жарың жақсы болса, үйінен қонақ кетпес. Алған жарың жаман болса, досыңда аяғы жетпес деген мақал бар. Сондықтан әйелім дәмді ас әзірлеп, менің қонақтарымды құрметтеуге тиіс. Ол асты дәмді етіп әзірлей білуі, қонақжай болуы шарт. Мұнан басқа ән салып, би билеп кем дегенде жеті музыкалық аспапта ойнай білуі керек. Әзіліңді? Жеті аспапта ма? Иә, жеті аспапта. Қойшы, бұл мүмкін емес жағдай бай. А, қонақжай дейсің. Нағыз әйелдің қандай болатынын суреттедің. Онда нағыз жігіт қандай болуы керек? Оны жеңіл-желпі түсіндіре салуға болмайды. Кейінірек біз сені этноауылға ертіп апарамыз. Сол жерде біздің салт-дәстүрлерімізге қанығатын боласың. Этноауыл? Ол не? Ол түрлі қалалар мен елдерден адамдар келетін арнайы орын. Онда біздің еліміздің дәстүрін көріп қана қоймай, оларға қатыса аласың. Ол жерде қазақ халқының әдет ғұрыптарымен терең таныса аласың. Сондай-ақ жігіттің қыз жүрегін қалай жаулап алатынын көресің. Дәстүрге сай құдаласудың қалай болатынын біле аласың. Керемет екен. Барғанша асығып отырмын. Не болды? Кеттік пе? Аттанайық. Кеттік. Бірақ біз күн батып бара жатқан соң қалаға қайтуға мәжбүр болдық. Жолай жаңа досыма өзіміз деп жүрген бейтаныс қыз жайында айтып беріп едім. Досым былай деді. Алматы саған Нью-Йорк емес. Бұл қалада бәрі бір-бірін таниды. Іздеген қызыңды табу қиын шаруа емес. Уәде беремін. Біз ол қызды тауып береміз. Сөйтіп мен төсегімде жатып, тәтті ұйқыға бас қояр алдында достарыммен бүгінгі кездесуімді, тауға шыққанымызды, этноауылға барамыз деп келіскенімізді, бір ауыз мақал-мәтелге сыйып кеткен терең мағыналы ата-баба өсиеті жайында ойлап, бәрін көз алдыма елестетіп өттім. Сәлем. Сәбіз бар ма? Сәбіз. Сәбіз бар. Пияз. Рахмет, бауырым, кептің. Кептіз бауырым. Бауырым, ол қандай сөз?
қазақ тілін үйрендің бе? Кешкенде. Керемет.